Келесі жылдан бастап үйде отырып тарихи құжаттармен танысуға мүмкіндік туады. Сол үшін еліміздегі архив қызметі бірыңғай орталықтандырылған жүйеге көшіріліп жатыр. Архив қорының ұлттық тұжырымдамасы ел бойынша 219 архивті электрондық деректану қорына біріктіреді. Онда 25 миллионнан астам құжат сақтаулы. Оның 40 мыңға цифрлық нұсқаға көшірілген. Ұлттық мұрағаттың құжаттармен алмасу жөнінде АқШ, Қытай, Франция, Түркия сияқты 12 елмен келісімі бар. Тек 2005-2007 жылдар аралығында алыс жақын шетелдерден 2000-ға жуық құжат әкелінген. Өзге мемлекеттердің мұрағатында қазақ тарихына қатысты зерттелмеген құнды деректер әлі де көп. Сондықтан архив 2025 бағдарламасы материалдарды жинақтау, аудару жұмыстарына соны серпін бермек. Қазір жүздеген біздің тарихымыз, тұлғаларымыз, құжаттарымыз шетелдік архивтерде жатыр. Ол мына жақын біздің мемлекетте, мына Ресейдің мұрағаттарында, мына Орта Азияда, ең көп Ташкент, Самарқанд, Бұқара, Қазан қалаларында. Сондықтан бізді еліміз, мықты халықпыз десек, шаңырағымыз биік десек, біз өз бесігімізді түзеп, тарихымызды білуіміз керек. Тарихы жоқ халық, келешегі жоқ халық.